Я думаю, у нас все получится. Не будем переживать, страдать, друг друга поддерживать. Если кто-то косячит, значит, прикрываем друг друга, не жалуемся. Всем удачи, хороших съемок. Ал, құрметті группа, бүгін Алла қалап, бір жақсы дүние бастағалы отырмыз. Жалпы сценарий жаман емес, актерский составымыз өте күшті, группамыз да жақсы. Не дейміз, сериалымыз өте сапалы шықсын, халықтың көңілінен шықсын. Ол үшін, әрине, не істеу керек? Жанымызды беріп, жақсы көріп жұмыс істесек, ол, әрине, сапалы шығады. Барлықтарыңа сәттілік, жұмыстарың оңай болсын. Налетай, народ.